Қайырлы күн, құрметті көрермендер, армысыздар, ардақтағайын. Қазспорт телеарнасында волейбол. Бүгін әйелдер командалары арасындағы ұлттық лиганың бірінші турдың соңғы ойындары. Қуаныш пен Ару Астана арасындағы матчты тамашалаймыз. 11-ші нөмірде Аида Қарабаева, 4-ші нөмірде Сәуле Сабырқұлова, 2-ші нөмірде команда капитаны Фарида Мәулен, 5-ші нөмірде Назым Әділетқызы, 10-ші нөмірде Сабина Байымбетова, команданың либерасы Әмина Рүстемова. Қуаныш командасының да алғашқы алтылығын таныстыра кетейік. Татьяна Шукина 1-ші нөмірде, 18-ші нөмірде Анастасия Иванчук, 5-ші нөмірде Александра Мещанинова, 11-ші нөмірде Алеся Фельдбуш, 17-ші нөмірде Маргарита Бельченко. Я Салтанат Сапарғалиева топты ойынға қосады екен. Сонда яқы Оксана Русначенко 9-ші нөмірдегі үйлестіруші. Қазір алаңда жоқ, оның орнында Анастасия Иванчук. Өте жақсы шабуыл болды. Және сызықты бойлата ұрған еді. Доп аутқа түсті. Бірінші ұпай Қуаныштың пайдасында. Алеся Фельдбуш. Ойдағыдай шабуыл болмады тағы да. Қазір Татьяна Шукина еш қиындықсыз толық мүмкіндік береді. Серегина бұл жолы қабылдады. Артқы аймақтан ойынның нүктесін қоятын мүмкіндік болған Варкентинде. Салтанат Сапарғалиева. Мещанинованың соққысы доп айқын басымдықпен бірінші сетте жеңіске жетті. 25-те 9. Ну и даже несмотря на активную концовку, до двузначных чисел по набранным баллам, астанинский коллектив не добирается. 25-9, небольшая пауза, и смотрим за самыми яркими моментами первой партии. Я бірінші сеттің үздік сәттерінен үзінді. Первая подача в исполнении Анастасии Иванчук. Прием удался. Щенинова. Маулен. Вау, мяч уходит. Рүстемова. Жай ғана асыра салғысы келген еді Сәуле Сабырқұлова, ойы жүзеге аспады.
Ахчан Сюндуков дает сигнал о том, что можно начинать игру. Салтанат Сапаргалиева. И подача Салтанат. Вещалинова. Қабылдай алмады. 15-9. Меніңше пайдалана алмайтын секілді. Көрейік, екінші мүмкіндікте барып жүзеге асыруы мүмкін. Аргентин. Жоқ-жоқ, пайдаланып кетті. 25-15. Осылайша бұл партия 10 ұпай айырмашылығымен аяқталды. Сонымен, құрметті көрермендер, бұл ойын аяқталды. Қуанышты жеңісімен құттықтаймыз. Жүлдеден үмітті ұжымдардың бірі еді. Және сонысын бірінші турдақ іс жүзінде дәлелдеді. Бүгін енді тағы үш ойын өтеді. Әдеттегідей. Алматы Ертіс, Алтай 2, Алтай, Қарағанды, Жетісу арасындағы матчта. Алтайдың екі командасы өзара мақтыны анықтайды. Ендеше Қазспорт арнасы қосулы болсын ағай. Біз сіздермен уақытша қоштасамыз.